Хайрлы күн балалар, сендермен бүгін English One және де егер осы видео көрініп тұрса, комментарийге рахмет деп жазып кетіңдер, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Бүгін сендермен Excel кітабының 94-ші беттегі тақырыпты талқылайтын боламыз. Asking and giving advice, яғни совет сұрау және де совет беру деген тақырыпты үйренеміз. Бастадық. Бірінші listen and repeat. Мына жердегі сөзді оқып аударуымыз қажет. Просто айтуымыз қажет, бірақ мен оқып берейін. What is wrong, Rita? What should I do? Рита, саған не болды? Мен не істеуім керек? Why don't you run around the park? Неге саябақта жүрмейсің? That's a good idea. Бұл керемет идея екен, дейді. Енді екінші тапсырмаға келдік. Екінші тапсырмада the sentence about are from the dialogue between a student and the school nurse. What is the dialogue about? Мына жердегі диалог не туралы дейді. Мен саған мына жерде диалогтың аудармасын айтып берейін. Күтіңдер қазір жауабын көрмес бұрын. The dialogue is between Rita asking advice about how to improve your fitness to join the school basketball team. Яғни бұл диалог бізге Рита сұрап жатыр кеңесті қалайша өзінің шымыр болуға және де мектептегі баскетбол командасына кіру туралы дейді. Енді мына текстін оқып аударып бере салайын. Бастадық. Қазір мына жақта жауап болады, шығып кетпеңдер. Каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Рита, мен сізбен бір сәт сөйлесе аламын ба, Медбике? Я, әрине. Не болды, Рита? Мен мектептің баскетбол командасында ойнағым келеді. Бірақ жаттықтырушы алдымен дене дайындығымды жақсартуым керек дейді. Мен не істеуім керек, Медбике? Неге саябақта жүрмейсің? Көптеген оқушылар сол жаққа барады. Бұл жақсы идея екен. Сонымен қатар көп жеміс-жидек пен көкөніс жеуің керек және көп су ішуің керек. Және тәтті тағамдар мен газдалған сусындардан аулақ бол. Олар саған пайдалы емес. Кеңесіңізге рахмет. Оқасы жоқ, Рита. Жақсы күн тілеймін деген текст екен. Ары қарай үшінші тапсырмаға кеттік. Үшінші тапсырмада сендерге айтады. Read the dialogue again. What is the Rita's problem? What is the nurse advice? Диалогты тағы да оқы және Ританың проблемасы не және Медбикенің кеңесі не. Бастадық. Rita's problem. Ританың проблемасы. Rita wants to join the basketball school team, but she isn't fit enough. Рита қатысқысы келеді баскетбол командаға мектептің, бірақ ол әлі де шымыр емес дейді. Медбикенің кеңесі run around the park, паркте жүгіру, eat fruit and vegetables, көкөніс пен жидектер жеу, drink plenty of water, көп мөлшерде су ішу, жеткілікті мөлшерде, avoid snacks and fizzy drinks, снеки менен жаңағы газды сусындардан аулақ бол дейді. Төртінші тапсырмаға келдік. Төртінші тапсырмада find sentence in the dialogue which means what is the matter? Could you give me some advice? Thank you so much. Бастадық. Мына жерде берілген what is the matter? Could you give me some advice? Thanks very much дегенге қарама. Синоним мағыналы, ұқсас мағыналы сөздер салу керек. Бастадық. Мына текстта. What is the matter? What's wrong, Rita? Не болып қалды екеуде? Could you give me some advice? Маған кішкене кеңес бере аласың ба? What should I do? Мен не істеуім қажет? Thank you so much. Өте көп рахмет. Thanks for advice. Кеңесіне рахмет дейді. Ары қарай бесінші тапсырмаға келдік. Бесінші тапсырмада take the rules and read the dialogue aloud. Мына жерде екеуің бірге оқулары қажет. Біреуің Рита болыңдар, біреуің school nurse болыңдар, иә? Could I speak to you for a moment? Yes, of course. What's wrong? I want to be fit. What should I do? You should run on healthy food. That's enough. That's good idea. Thanks. Енді алтыншы тапсырмаға келсеңдер, алтыншы тапсырмада act out your dialogue similar on exercise 2. Student A want to lose some weight. Ask a doctor some advice. Student B advice. Student A down junk food, exercise, have a healthy diet дейді. Яғни салмақ жоғалтқысы келген оқушымен студент ретінде, доктор ретінде сөйлесу керек деп бастадық. I want to lose some weight. What should I do? Мен бірнеше салмақ тастағым келеді. Не істейін? You should exercise more and healthy food. Healthy food. Сен көп жаттығу жаса және де пайдалы тағамдар жесеңші. Should I eat junk food? Мен зиянды тағамдар жеуім керек пе? No, you shouldn't. You should avoid it. Жоқ, сен олардан қашуың керек. What else should I do? Тағы да не істеуім керек? You should drink more water and eat fruit and vegetables. Сен көп су және де фрукты мен көкөністер жесеңші. Thank for your advice. You're welcome. Кеңесіңе рахмет. Мәрхабат дейді. Балалар, сабағыңызды каналға тіркеліңдер, комментарийге рахмет деп жазыңдар. Мына жақта
жаңа видеолар бар. Мысалға 95-ші беттің жауабы және де арғы жауаптар өте көп болады. Сондықтан каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Goodbye, have a nice day.